Сіздерме құрметті студенттер, мен жоғары инженерлік технологиялық колледжінің технологиялық бөлімінің арнайы пәндер оқытушысы, ветеринария ғылымдарының магистрі Жұбанышева Гүлдөрен Қажыбаевна. Бүгінгі өтетін сабағымыз бауырды зерттеу. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар: бауырдың құрылысы, бауырдың атқаратын қызметі, бауырды зерттеу әдістері және бауырдың аурулары. Бауырдың құрылысы. Бауыр латын тілінде хепр, организмнің ең ірі безі. Бауыр ішекте сорылған барлық қоректік заттарды ыдыратып, оны қан айналымға баратын басқа липидтерден сақтайды. Қарын ішек жолы арқылы ағзаға өніп, қан қақпалық көктамыр жүйесінен алып, организмде ерекше орын алады. Қоректік заттар бауырда жинақталып, өңделеді және қайта түзілген қосылыстармен бірге қанға бөлінеді. Бауырға ішектерден, жеке қан ағымнан және түрлі отты биологиялық белсенді заттар түседі де, олар бұзылып, зиянсыз өнім түрінде өтке өтеді. Өтке басқа құрам бөліктермен бірге өт қышқылдары да сақталады. Ол ішекте майдадыратуға, көбікті ендіруге және сіңіруге қажет. Бауыр 12 ішектің бүйір аймағындағы эпителий қатпары пішінді тәрізді болып дамиды. Кейін алдыңғы және артқы жақтарға бөлінеді. Яғни алдыңғы жақтан бауыр дамып, артқы жақтан өт қабы өзегін құрайды. Мұндағы мезенхима келешек ағзаның дәнекер ұлпасының бөлігі, яғни стромадан көптеген қан тамырлары пайда болады. Бауырдың жұқа дәнекер ұлпадан тұратын қаптамасының сыртын сірі қабығы жауып тұрады. Бауыр қақпасы аумағында қаптама ағза ішіне еніп тармақталып бөліктерге бөлінеді. Бауыр бөліктері тек шошқада жақсы дамиды, қалған малдарда бөліктерді бөлік аралық қызыл тамырларға, көк тамырларға, олардың жанындағы орналасатын өт өзегінің тәртіппен орналасуына қарап бақылайды. Кейін үшеуі триада, яғни құрылып, бөлік аралық шекарада орналасады. Бөлік ішінде дәнекер ұлпа болмайды, арнайы бояғыштар және жұқа ретикулин қатпарлайды. Келесі бауыр бөліктері: бауыр үлпіршегі, құрылым, қызмет бірлігі, пішіні көп бұрышты, призма тәрізді, диаметрі 0,7-2 микрометрге жетеді. Жалғама бауыр тақташаларынан құралып, бауыр жасушалы гепатиттерден тұрады. Бауыр тақташалары қызыл, яғни қызыл және көк тамырлар қосылуынан пайда болып, кең қыл тамырлар синусоидтармен бөлінеді. Бауырдың атқаратын қызметі: ас қорыту кезінде мүшелердің қажетті энергиямен, атап айтқанда глюкозамен қамтамасыз етіп, энергия көздерін глюкозаға түрлендіреді. Келесі ағзадағы қажетсіз химиялық қалдықтарды ағзадан шығарып тастайды. Ағзадағы қан жасау немесе жаңару кезінде қан плазмасындағы ақуыздарды синтездейді. Холестерин мен оның эфирін синтездеу, липидтер мен фосфолипидтерді синтездеу арқылы ағзадағы липид алмасуын реттейді. Өтек қышқылы мен пигменттерді синтездеу, 12 ішек пен аш ішектің кейбір бөліктеріндегі ас қорыту процесіне қатысатын гормондар мен ферменттерді синтездейді. Сонымен қатар майларды еритін А және Д дәрумендері арқылы суда еритін В12 дәрумендерін сақтап, қорытып, олардың катиондарын қорыда осы бауырда болады. Кейбір дәрумендердің қорын толтырып отырып және сақтайды. Бауырдың антитоксикалық және басқада қызметі бұл түрлі түсті реакция арқылы, яғни Ников, Мектеев сынамаларымен анықтаймыз. Бауырдың сөл бөлу қызметін анықтау үшін бромсульфалимидінің сынамасын қолдану арқылы, қанның ұюының бауырлық факторларын анықтау үшін протромбин деңгейін Боровский және Равенский әдістерімен анықтаймыз. Малды зерттеу әдістері: малды жалпы көзбен көру арқылы қарау, пальпациялау, перкуссиялау әдістері арқылы жүргізіледі. Кейбір уақыттарда микроскоп арқылы да зерттеп, арнайы биопсия да жасалады. Негізінен бауырды зерттегенде бутин ағза мен жүйкелерді бірге тексеру міндетті болып табылады. Өйткені бауырдың зақымдануына және өзгеруіне байланысты бұл кезде денеде әртүрлі белгілер пайда болады. Мысалы, малдың көзге көрінетін гликей қабықтары сарғайып, тері өзгерістерге немесе жүйке тамыр аурулары
жолдарына шалдығады. Бірақ мұндай зерттеу барлық малдарда әртүрлі клиникалық белгілер береді, сондықтан оның өзара ерекшеліктері болады. Бауырды жалпы зерттеу әдістері арқылы қарау арқылы бауырдың оң жақ қапталының томпайып өзгеріп бауырдың шектен тыс үлкейгендігін бақылауға болады. Пальпациялау кезінде, яғни тексеру үшін оның оң жақ қабырға аралығын құрсақ қуысының үстінен саусақпен басып көру арқылы жүргізіледі. Құрсақ қуысы қабырға аралығын сипау арқылы бауырдың өзгеру белгілерін анықтаймыз. Егер бауыр үлкейген болса, ондағы соңғы қабырға аралығын артып тұрып, сипап көру арқылы бауырдың сезімталдылығын, көлемін, консистенциясын, сонымен қатар оның басқа да өзгеру қасиеттерін анықтаймыз. Бауырды перкуссиялау арқылы біз арнайы перкуссиялық балғашық және плезиметрді қолдану арқылы оның орналасу шекарасы мен сезімталдылығын және онан шыққан сәл сыздаған дыбысты анықтаймыз. Және де бауырды тікелей немесе жанама жолмен барлық зат алмасу процесіне қатса да, бауыр ауырған кезде немесе қызметі бұзылған кезде ең бірінші біздер биохимиялық зерттеу жүргіземіз. Содан кейін оның қызметінің дұрыс немесе бұзылғанын, организмнің сау екенін анықтауға болады. Сонымен қатар функционалды зерттеу арқылы қазіргі таңда өте зор қарқынды қолданыста. Келесі бауырдың аурулары, яғни бұл лейкоз, лейкемия, ақ қан түсетін органдар жүйесінің қатерлі ісіктері, ісік жілік мойындағы клеткалардың тоқтаусыз өсуімен және сол жердегі қалыпты қан жасалу процесінің бұзылуымен сипатталады. Яғни қан түйіршіктері, эритроцит пен тромбоциттің саны көбейіп, саны азайып, ал жетілмеген лейкоциттердің саны көбейіп кетеді. Лейкоз иондаушы сәулелердің, яғни радиация, кейбір химиялық заттардың, вирустардың әсерінен дамиды. Созылмалы лейкозға көк бауырдағы лимфа түйіндерінің өте ұлғайып кетуі жатады. Мысалы, көк бауырдың көлемі 5-8 килограммға баратын болса, бауырдың салмағы 3 килограммға дейін жетеді. Ауру жануарлардың дене қызуы көтеріліп, тәбеті болмайды, қатты жүдеп, әлсіздік пайда болады. Келесі бұл фацеллез, яғни фацеллез бұл бауырдың фацеллез әсерінен туындайтын ішектік құрт ауруы, бауырдың төрт түлік малдың құрт ауруы, ауруды сорғыш құрттар, яғни фацелла гепатика және фацелла гигантика қоздырады. Олардың пішіні жалпақ, ұзындығы 20-30 мм, ені 18 мм-ге дейін барады. Ауру көбінесе батпақты жерлерде, өзен, көл жағасында жайылған малдарда жиі кездеседі. Ауырған малдың нәтижесімен ылғалды жерге түскен құрт жұмыртқалап, дернәсілдегі судағы ұлуларға немесе су жағасындағы шөптерге жабысады. Мұны мал шөппен немесе сумен бірге жұтса, бауыр құрт ауруына шалдығады. Аурудың ас қорыту жүйесіне түскен құрт оның ішегін, бауырын жаралап, өт жолдарына жиналады. Ауру мал арықтап, көзі мен аузының кілеге қабықшалары сарғылт тартып, тамағында, төсінде, бауырында ісік пайда болады да, іші кебейді, тышқақтайды. Эхинококоз үй жағдайында үй жануарлары арқылы тасымалданатын паразитті ауру. Паразит жануарлардың ішегінде бірнеше даму сатысынан өтіп, жануарлардың нәжісімен бірге түседі. Жерге түскен жұмыртқалар онкосфералар деп аталады. Яғни онкосфера ауа температурасының өзгерістеріне берік, әрі сыртқы ортаға бейімделгіш болып келеді. Ағзаға түскен құрттың ұрығы сыртқы қабығынан арылып, ішек қатпарларына енеді. Содан қан тамырларына түсу арқылы бауыр, өкпе, ми және басқа ағзаларға ұлаяды. Бірте-бірте ұялаған жеріне жылау құрты өнеді де өседі. Олар бір ұялы, көп ұялы болып бөлінеді. Жылау қалтасы бірте-бірте өсіп, аурудың белгісі біліне бастайды. Құрт орналасқан органдарының қызметі бұзылады. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.